Ақтөбе облысында 52 жолаушысы ажал құшқан автобустың жүргізушілері қамауға алынды. Олар Өзбекстан азаматтарының қазасына қатысы болуы мүмкін деген күдікпен тұтқындалды. Бұл туралы Ақтөбе облыстық прокуратурасы хабарлады. Тергеу барысында жүргізушілердің автобус салонында жылыту шамын қолданғаны және өрт қауіпсіздігін бұзғаны анықталды. Қылмыстық іс бас прокуратураның және еліміздің ішкі істер министрлігінің бақылауында. Айта кетейік, осыдан тура бір апта бұрын Ырғыз ауданының Қалыбай ауылына жақын маңда Икарус маркалы автобустан өрт шықты. Салдарынан 52 жолаушы көз жұмды. Олардың барлығы Өзбекстан азаматы. Сондай-ақ, апаттың мән-жайын тексеру мен қаза болғандарды отбасына жан-жақты көмек көрсету үшін арнайы үкіметтік ведомствоаралық комиссия құрылған болатын.